Қазақстанда жасалған индустрияландыру саласын дамытудағы басты мақсат осы, яғни бәсекеге қабілетті отандық өнімді шығару және сол арқылы қосымша табыс түру. Мемлекет басшысы ұсынған 5 реформаның 3-ші тармағы осы салаға арналады. Елбасы үдемелі индустрияландыру бағдарламасы аясында сапалы өсімін экономиканы әртараптандыру деңгейіне шығу үшін бірқатар жұмыстардың атқарылғанын айта келе, алдағы уақытта елдегі ірі фабрикалар мен зауыттар жұмысшылардың санын қысқартпау үшін қажетті міндеттемелер жүктеді. Само индустриализация, крупные заводы и фабрики, вот, например, Кустанайский автомобильный завод Toyota, который работает на конвейерах, они все время стремятся, наоборот, сократить людей, понятно? Им хочется снизить издержки, поднять конкурентоспособность, и мы за это не можем ругать. Но вокруг этих заводов, если они будут привлекать наших, вот Харватрзгомаган, Атамекен, если вот вокруг них создавать для них обслуживающие сервисные вещи, там развивается вокруг индустриальных проектов малый и средний бизнес. Им от рукавицы до спецовки, болтов каких-то, гаек, резин, все надо. Это все должны наши делать. Мемлекет басшысы индустрияландыру картасының бірінші 5 жылдығы аяқталғанмен өңдеуші сектор экономикалық өсімнің қозғаушы күшіне айналмай отырғандығын айтты. Алайда екінші 5 жылдық барысында олқылықтың орнын толтырып, жіберген қателерімізді түзетуміз деген е ұлт көшбасшысы аталмыш саланың Қазақстандық өнім көрсеткіштерін арттыруға бағытталғанын еске салды.